Астанадан сөйлеп тұрмыз. Ассалауму алейкум. Мен Әуесбайдың қанаты. Қазақстан әлемдік дәстүрлі діндердің діңгегіне айналып келеді. Ең алғаш Еуразия жүрегі Астанада құдайы бір, бірақ оны тануы әр қалай дінбасылар алқа қотан отырып ғаламдық мәселені ортаға салды. Бұл бұдан 9 жыл бұрын еді. Сол тұстан бастап арнасы қосылмайтын діни ағымдар елорданы бірліктің бастауы ретінде танып келеді. Осы аптада сен тұр, мен уағыздайын деген дінбасылардың бір парасы тағы да Астанада ат шалдырады. Бүгінгі өзек жарды осы мейманымыз Дін істері агенттігінің төрағасы Қайрат Ламашариев. Қайрат Қайырбекұлы, өзек жардыға қош келдіңіз. Осы 9 жыл ішінде әлемдік діндер съезінің жеткен ең басты табысы, жетістігі деп нені бөле жара айта кетер едіңіз? Кеш жарық, құрметті көрермендер, мынау елбасымыздың өркениеттер диалогына байланысты бастамасы міне осымен 9 жыл бойы өзінің өміршеңдігін көрсетіп келіп отыр. Ең алғашқы съез 2003 жылдың 42 айында, яғни 2001 жылы Нью-Йорктегі лаңкесі әрекеттен кейін барлық діни басшылардың басын қосқан тарихи съез болатын. Ол съездің негізгі мақсаты әртүрлі дін өкілдерін бір дөңгелек столдың басына отырғызу еді. Сол бастамадаға келген қонақтардың барлығы, юдаизмнің өкілі, исламның өкілдері алғаш рет Астанада бас қосу мүмкіндігіне ие болды. Ол кездегі делегацияның саны 17 ғана болатын. Екінші съез әрбір 100 сайын өтетін болғаннан кейін елбасымыз сол бірінші съезде осы дін басшыларының жиналатын ордасы ретінде Астанада бейбітшілік және келісім сарайын салып беруге уәде беріп, 2009 жылы өткен съезге сол салтанатты сарайда екінші съез өтті. Оған қатысқан делегациялардың саны 29 болатын. Енді үшінші съезіміз бұл 2009 жылы тағы да Астана қаласында өтіп, бұл жерде де елбасымыздың игі бастамаларының бірі бір-бірімен қарым-қатынасты 3 жылда бірақ рет емес жыл бойы жасап тұру үшін халықаралық діндер және мәдениеттер орталығын ашу туралы бастама көтерді. Бұл съезге 77 делегация 35 елден қатысты. Ал енді биылғы 4-ші съезге келетін болсақ, сандық жағынан қазір 90-ға жуық ел, 40-тан астам елден 90-ға жуық делегация 40-тан астам елден келеді деп жоспарлап отырмыз. Бұл бір жағынан сандық көрсеткіші болса, енді сапалық жағынан алатын болсақ, алғаш рет 4-ші съезге Орыс православия шіркеуінің патриархы Кирилл қатысқалы отыр. Бұрынғы деңгейде бұл митрополит деңгейлерінде болатын. Екінші үлкен жаңалықтардың бірі ретінде бұл съезге шиизм әрдайымда Ираннан мәдениет министрлігінің кеңесшісі ретінде жіберіп отырса, алғаш рет аятолла деңгейінде Али Таскири деген халықаралық сахнада өзінің толерантты көзқарасымен белгілі аятолла қатысқалы отыр. Міне елбасымыздың 9 жылдан бергі бастамасын қолдап отырған дін басшыларының осы кездесуінде көптеген өзекті мәселелер талқыламақшы. Қайрат Қайырбекұлы, ат айтып тұрғандай әлемдік дәстүрлі діндер, яғни әрбір дін бұл жерге меніңше қатыса алмайды. Қатысушыларды қалай іріктейсіздер? Жалпы съездің тақырыбын белгілеу, қатысушыларды реттеу мәселесі бұл жұмыс тобының мәселесі. Жұмыс тобына әрбір дін өкілдерінің эксперттері қатысады. 2009 бен 2012 жылдың арасында Қазақстан Республикасы Сенаты жанынан құрылған съездің хатшылығында осы жұмыс тобының 3 мәрте жиналыстары өткізді. Съездің ат айтып отырғанда әлемдік және дәстүрлі діндер басшылары дейді. Алғашқы съезде 2003 жылы бұның арасында әлемдік және ұлттық дәстүрлі діндер деген термин болатын. Бірақ дін басшылары ұлттық дін мен дәстүрлі дін деген екеуі бір ұғым екенін айтып, дәстүрлі дегенді қалды. Яғни әрбір мемлекеттің, әрбір қоғамның өзінің дәстүрлі діндері болады. Және әлем таныған діндері болады. Сондықтан бұл съезге қазіргі уақытта 20-дан астам дін өкілдерінің басшылары қатысқалы отыр. Осы 9 жылда мына әлемдік діни ахуалда осы съездің арқасында бір жайт өзгерді, мынадай бір кері жайтке өзіміздің жағымды ықпалымызды, әсерімізді тигізе алдық деп айта аламыз ба? Нақты бір мысалмен. Әрине, елбасымыз тек қана съез арқылы
өркениеттер сұхбатын одан әрі халықаралық сахнада жетілдіру мақсатымен басқа да бастамалары бар. Ол бастамалардың бірі 2010 жылы мәдениеттерді жақындастыру бастамасы. 2008 жылы сыртқы істер министрлерінің батыс және араб елдерінің министрлерін басын қосып, әралуандылық бұл ілгерілеудің үрдісі деген тақырыпта үлкен халықаралық Астанада форум өткен. Және бұл съездердің барлығы Ислам конференциясы, Ислам ынтымақтастығы ұйымына ұйымдағы қарарларда 57 мұсылман елі осы съезді қолдау білдіріп, әр жыл сайын өтетін сессияда осы елбасымыздың бастамасын жоғары бағалап отыр. Әсіресе биыл Қазақстан Ислам ынтымақтастығы ұйымына төрағалық етіп отқанда мұсылман әлеміндегі болып отқан саяси дағдарыстардан шығу жолдарының бірі ретінде осы съезде талқыланатын мәселелер де соған өз ықпалын тигізеді деп сеніміз мол. Ислам діні демекші, әлемде изімдердің елесі кезіп жүр. Осы құрылтай арқылы, осы съез арқылы сондай түрлі бір жағымсыз изімдердің бетін бері қаратып, ол бұл исламға еш қатысы жоқ екен дәлелдей алдық па әлде? Қаншалықты дәлелдеп жүрміз? Үш съезді қатысқан дін басшыларының баяндамаларын зерделеп оқып жүргенімізде біздің байқағанымыз барлық дін басшылары терроризмнің ешқандай дінмен қатысы жоқ екенін айтады. Және үш съездің соңғы қабылданатын құжаттарында бұл алтын әріппен жазылып отыр. Сондықтан қазіргі қалыптас кеткен изімдердің ислам дініне болсын, басқа да дәстүр діндерге еш қатысы жоқ екенін бұл тек қана дін басшылары емес, осы съезге қатысатын 100-ден астам дінтанушы ғалымдар да өз баяндамаларында, өз сөздерінде, бізге жіберіп отқан жеделхаттарында біз оны айқын байқап отырмыз. Сондықтан изм мәселесінен гөрі бұл съезде дінаралық татулықты жақындастыру, үндестікке қол жеткізу мәселелері бірінші кезекте тұр. Осы жылдар ішінде съез құрылымында әлдеқандай өзгерістер болғаны белгілі. Сол туралы кеңірек тарқатып айта кетесіз бе? Бұл съездің бірінші тақырыбының өзі келісім мен бейбітшілік адамзаттың таңдауы деп аталады. Бұл таңдау, бұл тақырыпты да жаңағы айтқан халықаралық жұмыс тобының эксперттері осылай белгіледі. Енді осы тақырыпты ашу үшін 4 секцияда 4 ірі мәселелерді қарамақшы. Бірінші мәселесі тұрақтылыққа қол жеткізудегі дін басшыларының рөлі атты тақырып. Бұл тақырыптың өзектілігі бүгінгі заманда дін басшылары діни қайраткер ғана емес, қоғамда бетке ұстар белгілі танымал адамдар. Сондықтан олардың осы қоғамды тұрақтандыруға өзі өмір сүретін оның рөлі қандай болады деген пікірді бірінші секцияда жан жақты талқыламақшы. Екінші тақырыбымыздың өзі дін және мультикультурализм. Бүгінгі Европадағы тек қана саяси әлеуметтік дағдарыс емес, мультикультурализм дағдарысы да бар. Норвегияда соңғы жарылыстың лаңкестік әрекеттің салдары осы мультикультурализмдің дұрыс дамымаған екен. Оны да қазір съезде сарапшылар ой бөліспекші. Үшінші тақырыптың өзі ислам және дін және мәдени дін және әйел деп атайды. Бұл да әйелдің қоғамдағы рөлі, дінге деген көзқарасы, отбасын сақтауы және осы қоғамда өзіміз өмір сүретін қоғамда белсенді рөлі туралы ой бөліспекші. Және төртінші тақырып, бұл да өте өзекті тақырыптардың бірі, дін және жастар. Қазіргі жастардың дінді қалай қабылдауы, дінді қабылдай отырып оларды қалай өзінің рухани байлығын жаңағы дамытуы. Бүгінгі жастардың изімге шалынып, дінді бұрмалап, өздерінің саяси пиғылдарын, теріс пиғылдарын осы дінмен жамылып жүрген жастарымызды да тек қана осы ТМД елдерінде емес, араб әлемінде басқа елдерде баршылық. Солардың барлығын бір тоғыстыратын ойлар да осы съезде айтылады деген үміттеміз. Әйелдің діндегі орны, рөлі деп айтып жатырмыз. Жалпы енді бізде гендерлік саясат дейтін бар. Әрі мына діндегі әйелдің рөлі. Осы екі ұғым бір-біріне қарама-қайшы келіп тұрған жоқ па? Осындай мәселелерде талқыға түсе ме? Қалай ойлайсыз? Әрине, тақырып аясында әртүрлі пікірлер айтылады, әртүрлі ойлар салынды. Тек қана ислам өкілдері емес, католиктің, басқа да христианның, даосизм, жаңағы Қытайдың, будда дінлерінің өкілдері де осы салада өз ойларын білдіргісі келіп, бізге қазір өздерінің сұраныстарын табыс етуде.
біздің байқау отырғанымыз Қазақстанның бүгінгі дінаралық татулықтағы үлгісі бұл ең озық үлгі болып саналады. Себебі президент әкімшілігінің жанында гендерлік саясатты пен айналысатын арнайы ұлттық комиссия бар. Аз халық болсақ та 16 миллион тең жартысы әйел қауымына жататын болсақ, біздің қоғамымызда әйел қауымы бүгін ерекше рольге ие. Сондықтан 70% мұсылман еліміз деп атағанмен де осы еліміздегі дін мен әйелдің арасын жаңа тақырыбы біздің қоғамдағы басқа елдерге әсіресе қазір араб көктемінен шығып келе жатқан елдерге үлкен үлгі болу керек деген ойдамыз. Сондықтан осы пікірде осы жаңағы сессияда арнайы талқылайтын болады. Осыған дейінгі өткен съездер жалпы әлемдегі ғаламдағы дінаралық қақтығыстарды шешуге бір өзінің ықпалын тигізді деп айта аламыз ба? Әрине, ықпалы тікелей болмаса да халықаралық қоғамдағы ортақ пікірдің өзі съезге деген ықыласпен қарауы, көптеген елдер осы іспеттес жаңағы дінаралық мәдениетаралық татулыққа байланысты әртүрлі конференциялар өткізіп жатыр. Бірақ олар бір-екі шарамен ғана шектеліп отыр. Ал елбасымыздың ұсынған осы бастамасы арқасында өтіп отқан съез міне 9 жыл бойы тұрақты өткізіп келеді. Және тек қана ол деп баяндамалардан ғана емес, әр съезде өзінің бір ерекшелігі бар. 4-ші съездің ерекшелігі алғаш рет дін басшыларының кеңесі құрылмақшы. Бұл да елбасымыздың бастамасы ретінде. Яғни 15 мүшеден тұратын дін басшылары алдағы уақытта осы съездің 5-ші съездің материалдары қалай болады, қандай бағытта дамиды, егер де қажет болған жағдайда 3 жыл емес ара қай уақытта кездесуге болады, жаңа съезден тыс осы мәселелердің барлығында алдағы уақытта дін басшыларының кеңесі шешеді. Қазақстан зайырлы мемлекет болғаннан кейін осы дін басшыларының кеңесінде әрдайым модератор ретінде қалады. Сондықтан біз Астананың төрі дін басшыларының осы дінаралық татулыққа бағытталған жұмысын жұмылдыру болып танылады. Осы салада Қазақстан бүкіл әлемде өзінің осы игі бастамаларыменен танымал. Сондықтан бүгінгі мынау съездің жұмысына 40 елден астам барлық жерден, Америкадан, АқШ-тан болсын, Бразилиядан болсын, Европаның елдері, Азияның елдерінің қатысуы осының айғақ дәлелі болып табылады. Жаңа сөзіңіз аузыңызда дін лидерлерінің кеңесі құрылатын болады деп жатсыз. Жалпы осы елбасының бастамасының маңызын сіз өзіңіз қай тұрғыдан көресіз? Не үшін қажет болды кеңес? Дін деген бұл тек қана бір мемлекеттің шеңберінде болатын құбылыс емес. Дін деген бұл барлық елдермен қарым-қатынастың арасындағы бір сезімтал нәзік сала болып саналады. Сондықтан мысалы Қазақстанда біздің 40 айында қабылданған 11 қазанда өткен жылы елбасы қол қойған діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңымызда біз жаңағы Қазақстанда шетелдегі діни орталықтармен байланыс туралы арнайы бап бар. Яғни Қазақстан еш уақытта діндердің орталығы болған емес. Мысалы Рим католик шіркеуінің орталығы Ватикан, Орыс православия шіркеуінің орталығы Мәскеу деген секілді, енді солармен қарым-қатынас жасау үшін осындай салады қамту үшін бұл съездің және жаңағы айтқан дін басшыларының кеңесшілерінің жиналысы Қазақстан үшін ылғи да өзекті және біз үшін өте пайдалы болады деген сезімдеміз. Өйткені осы дін басшыларының кеңесіне кіретін мүшелерінің барлығы елбасымыздың дінаралық ұлтаралық татулығын өте жоғары бағалауда және бұны тек қана өз елдерінде емес Біріккен ұлттар ұйымында да шеңберінде қарастыру туралы ұсыныстарын білдіруде. Өзіңізге білесіз, былтырғы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында елбасымыз 4-ші съезді Біріккен ұлттар ұйымының шеңберінде өткізу туралы ұсыныс көтерген болатын. Сондықтан осы съезге Біріккен ұлттар ұйымының басшысының орынбасары Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевпенен ЮНЕСКО-ның бас хатшысы Ирина Бока да осы съезге алғаш рет қатысқалы отыр. Бұл Біріккен ұлттар ұйымы аясында өткізу бізге не береді? Оның маңызы арта түсе ме, әлде қай жағынан тиімді?
көптеген халықаралық өзекті мәселелер білім, ғылым, саясат, экономика болатын болса да барлығы Біріккен Ұлттар ұйымының шеңберінде қарастырылған мәселе, бұл арнайы қаулылар мен арнайы шешімдермен өтеді. Сондықтан биылғы Біріккен Ұлттар ұйымы арасында шеңберінде өтетін осы съезіміздің деңгейі алдағы уақытта да сол халықаралық қауымдастықтың бас орталығы болып саналатын Біріккен Ұлттар ұйымының да арнайы көзқарасын қалыптастырады деген үміттеміз. Бір тараптан Қазақстанның бастамалары Біріккен Ұлттар аясында өткізу, бұл еліміздің әрберден соң абырой беделінің көрсеткіші болып саналмай ма? Қалай ойлайсыз? Жалпы соңғы кезде өздеріңіз байқап отырғандай, Қазақстан бұрын қазір өте танымал елдердің қатарын еді. Тек қана танымал емес, қай салада да болса да өзінің озық тәжірибесін көрсете білді. Ядролық сынақтардан бас тарту, қару қырып жан бас тарту, бұл Қазақстанның ең бірінші бастамасы. Кеше ғана Астанада өткен Астаналық экономикалық форумда G-Global-ның құру мәселесін бүгін барлық Нобель сыйлықтарының лауреаттары қолдағанын біз бұқаралық ақпарат құралдарынан біліп жатырмыз. Сондықтан бұл съезде де көтеріліп отырған бастамалардың барлығы бұл тек қана Қазақстан үшін емес, бүкіл адамзат үшін де үлкен пайдасы бар деген үміттеміз. Қайрат Қайырбекұлы, кейде съезге келген дін басылар арасында өзара түсініспеушіліктер болып жатады. Мәселен, бір жұлдызы қарсы дін басылар бір үстел басында отыруға келіспей жатады. Сонда кездері ұйымдастырушылар тарапынан қандай әрекет етесіздер? Жалпы тығырықтан қалай шығасыздар? Әртүрлі протоколдық жұмыс кезінде, хаттамалық жұмыс шеңберінде олардың өтініштерін ескере отырып, жаңа кездесулі, екі жақты кездесулерді ұйымдастыруға байланысты берген тілектерін біз өте жоғарғы сапалы деңгейде Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрінің хаттамалық бөлімі болсын, съезд хатшылығының да протокол бөлімі осы салада қазір дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сондықтан біздің осы алда өткен үш съезд болсын, қалдағы съезде де бұндай қақтығыстар, бұндай жаңағыдағы өзекті мәселелер жоққа шығаруды біз Қазақстан тарапы осы ұйымдастыру ретінде бар мүмкіндіктерімізді пайдаланып оны жоғары деңгейде өткізуге атсалысып отырмыз. Осы жолғы ауқымды отырыстың ерекшелігі неде? Бәлкім бұрын соңда келмеген дін лидерлерінің келуі жоспарланып отыр ма жалпы? Бір ерекше назар аударатын жайттар бар ма? Ерекше назар аударатын жайттардың қатарына егерде осыдан 2010 жылы Орыс православия шіркеуінің патриархы Кирилл ресми сапармен келетін болса, биыл съезге арнайы қонақ ретінде келіп өз ойын білдірмекші. Яғни алғаш рет христиан дінінің үш тармағының бірі православияның басшысы осы съезде сөз сөйлемекші. Екінші жаңалықтардың бірі ретінде жаңа сөз басында айтылғандай Аятолла Али Тасхири да осы съезде өзінің ой пікірін бүгінгі мынау исламның ішіндегі көптеген өзекті мәселелер бойынша өз ой пікірін қосады деген үміттеміз. Жалпы съезге қатысатын қонақтар дәстүрлі, олардың көбісі төртінші рет қатысқалы отыр. Қазақстан оларға таныс, Астананың келуін олар асыға күтуде. Сондықтан жаңадан тың қонақтарымыз бар, олар негізі дінтану саласындағы белгілі халықаралық танымал мамандар. Әлемдік діндер съезіне келген дін басылар әр уақытта осы Қазақстан туралы бір жағымды ой түйіп қайтады, қорытынды жасап қайтады. Осы жолы үш жылдан кейін осы жолғы отырыстан қандай ой түйеді, қандай байлам жасайды деп ойлайсыз? Жалпы осы жолғы отырыстан не күтеміз? Емші осы отырыста осы съездің соңында барлық съезге қатысушылар өзінің дәстүрлі үндеуін жолдайды. Сол үндеуде бүгінгі өзекті болып отырған мәселелерге жауап ретінде өз көзқарастарын білдіреді. Бұл жұмыс 28-29 мамырда өтетін съезд хатшылығында талқыланып, сол құжат белгіленіп, 31 мамырда осы құжат барша әлемге таратылады. Сонда айтылатын ойлардың барлығы бұл алдағы съездің жұмысына беретін жаңа бағыт бағдарлар деп бағалаймыз. Қайрат Қайырбекұлы, өзек жардыға келіп, салихалы сұхбат беруге келіскеніңізге рахмет айтамыз.
Сіздерге рахмет. Бүгінгі мынау өзек жарды бағдарламасына шақырып, көрермендер арқылы хатшылықтың атқарып атқан дайындық жұмыстары туралы есеп беруімізге, алдағы уақытта да осы күндері болатын барлық жаңалықтарды осы Қазақстан теле бағдарлама каналдары арқылы, басқа да Қазақстан ақпарат құралдары арқылы да таратылады деген үміттеміз. Рахмет. Дін ұстай алсаң қасиетің, ұстай алмасаң қасіретің. Белгілі қоғам және мемлекет қайраткері Мырзатай Жолдасбеков осылай деп байлам жасап еді. Дінді ұстана біліп, қасиетін арттырайық ендеше. Біздің байлам осы. Есен саулықта жүздескенше.